біріккен ұлттар ұйымының ауғанстанға көмек көрсету жөніндегі миссиясы алматыда кемі алтай ай болады бұл туралы елдің сыртқы істер министрінің орынбасары ақан рахметуллин мәлімдеді оның айтуынша егер осы уақыт аралығында ауғанстандағы ахуал жақсармаса келісім одан әрі ұзартылуы да мүмкін жалпы ауғанстаннан біріккен ұлттар ұйымының жүз отыз бес қызметкері келді олардың кейбірі өз елдеріне кеткен қазір алпыс шақты адам ғана қалды алдағы уақытта олардың саны жүзге жеткізіледі жалпы халықаралық ұйым қызметкерлерінің жүріп тұруына қажетті барлық шығында ұйым қаржыландырады Біркен ұлттар ұйымының басшылығы қазақстан тарапына өзінің ауғаныстанғы жәрдем көрсету жөніндегі миссиясын және бұл елде тіркелген бұұ басқа да агенттіктері қызметкерлерінің бір бөлігін алматы қаласына уақытша орналастыру туралы өтініш білдірді қазақстан мен бұл арасындағы ынтымақтастықтың жоғары деңгейін және еліміздің осы ұйымның толыққанды әрі белсенді мүшесі ретіндегі міндеттемелерін ескере отырып президент қасым жомарт тоқаев бұл өтінішін қолдау туралы шешім қабылдады сыртқы істер министрлігі өкілдерінің айтуынша қазақстандық тәліптердің билігін мойындаған жоқ десе де Кабулдаға қазақстан елшілігін қазір солар күзетіп тұр олар қаланы басы болған күні елшілікке келіп жұмысты бұрынғыша жалғастыра беруді әсер еткен және дипломаттардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге өде берген